қазақстаннан миллиардтаған доллар офшорлы аймақтар арқылы шығарылып жатыр тек верген аралдарына үш миллиард доллар инвестицияланған ендігі елімізде офшорлы аймақ құратын кез келді депутат тұрсынбек өмірзақов ол бұл ұсынысын экономика министріне жолдады сондай ақ депутат көленкелі экономикада пайда көріп жатқандарды қадағылауды қатаңдату керектігін айтты Көленкелі экономикада пайда тауып отырғандар қатарындағылар букмекерлік орталықтар мен жалақыны салықтан жалтарып конвертпен төлейтін жұмыс берушілер предлагаю ужесточить ответственность работодателей за закрытие Мұна мәселеге көңіл аударғандарыңыз жөн конвертпен жалақы төлейтіндер салықтан жалтарып жұмыскерлерін зейнетақыдан әлеуметтік төлемдерден қағып отыр бұндай жұмыс берушілердің жауапкершілігін қатаңдату керек жаңа әкімшілік кодексте мұндай құқық бұзушылықты бөлек бап қалып жазу керек коммунист өмірзақовтың дерегі бойынша миллиардтаған доллар елімізден оффшорлы аймақтар арқылы сыртқа шығарылып жатыр дамыған елдердің бәрінде оффшорлы аймақ бар ресейдің өзі офшорлы аймақ құруды жоспарлап отыр олай болса еуразиялық экономикалық одақ арқылы қазақстанның капиталы ресей офшорына өтеді мұндай жүйе бізге де керектерді деді депутат өз сауалында огромные деньги выводятся из страны через офшорные зоны ірі көлемді қаражат офшор Қазақстанның офшор аймақтар арқылы сыртқа шығарылуда қазақстанның халықаралық инвестициялық позициясына назар аударсақ біздің елден вергин аралдарына үш алты миллиард доллар сейшель аралдарына 2,6 бүтін алты миллиард доллар кипрға 2 миллиард долларға жуық инвестицияланған қазақстанда да офшор аймақтар ашатын кез сондай ақ депутат букмекерлік орталықтар мәселесін қозғады коммунистің пікірінше біздің елде букмекерлік конторалар жақсы дамып жатыр алайда бұл саланы қадағалау жұмысы әлсіз ал бұндай орталықта терроризмді жемқорлықты қаржыландыруға әбден ыңғайлы дейді депутат тұрсынбек өмірзақов экономика министрі ерболат досаевқа жолдаған сауалында көлеңкелі экономикада өз пайдасын асырып отырған бұл саланы депутат әсем астанадан